Наурыздың бірінші 10 күндігінде еліміздің бірнеше аймақтарында бір мезгілде қатты жауын шашын жауды. Алайдың соңына таман ауа температурасы күрт көтеріліп, қар қарқынды ери бастады. Бұл соңғы жылдардағы еліміздегі ең үлкен су тасқынына әкелді. Жұртшылықты мазалайтын бір сұрақ бар. Тасқынға тосқын болар қам қарекет жасалды ма? Әлбетте еліміздің басым бөлігін көктемде су басу қаупі жоғары екені жыл басында айтылған еді. Сондықтан тасқынға қарсы шараларға үкімет өткен жылдың соңынан бастап кірісті. 39 мың құтқарушы, 11 мың техника, 500-дің үстінде қайық катер сияқты жүзу құрылғылары, 3 мыңнан астам су соры қондырғысы дайындалды. Қазір осы күштің барлығы қызыл судан зардап шеккен өңірлерге бағытталды. Тасқынға тосқын болар шараларды көру үшін түсірілім тобымыз Абай облысына аттанды. Екпіні қатты тасқын су адам түгіл техниканың өзін ағызып әкетеді. Ал шатырда тұрып көмек күткен адамдар әуедегі тікұшаққа жан ұшыра қол созады. Бұл үш адам суға кетіп іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатқан Абай облысы. Қарғын судан Семей қаласына жақын елді мекендер де зардап шекті. Қаракөл ауылындағы жағдайға байланысты ақпарат қай уақытта келіп түсті сіздерге? Бізге кеше сағат 6-ға таман, кешкі 6-ға таман ақпарат келіп түсті. Жаңағы Озерка ауылдық округінің бас маманы өзіме хабарласты. Видео звонокпен звондап, жаңағы болып жатқан жағдайды маған көрсетті. Сосын совбетте мен бұл жағдайды өзімнің бастығыма жеткізіп, совбетте осы орынға шықтым. Құтқару қызметінің қанша маманы келді осы ауылға? Біздің Абай облыстық төтенше жағдайлар департаментінің тарапынан 15 кісі мұнда келді. Сосын біздің 68-303 әскери бөлімнің 20 кісі осында келді. 4 тидица техника болды бізден. Енді тұрғындармен қандай жұмыс жүргізілді? Аулаларды араладыңыздар ма? Осы адамдарды жаңағы үйге бөліп, жаңағы түсіндіру жұмыстарын жүргіздіңіздер ме? Кеше келген беттен біздің екі топқа кісілерді бөліп алдым. Бір топ оң жақ ауылды аралады, екінші жақ сол жақ ауылды, ауылдың ішін аралап, жаңағы тұрғын үйлердің бәрін аралап, үйлеріне су кірді ма, кірген жоқ па, қораларына су кірді ма, кірген жоқ па, соның бәрін аралап, жаңағы тұрғылықты халықпен жаңағы үгіт насихат жұмыстарын жүргізді. 4 сағат өз күшімізбен көрдік, тоқтата алмадық, уже болмады. Бой бермеді, содан кетті, түкте істей алмай қалдық. Осындай жағдай 2010-да болған, бірінші рет. 2010 жылы сосай су басты тоже. Сонда тоже кісілер келді, әкімшілік келді. Сонда айтқан осы жердің бәріне не қою керек деп. Кәрістеріне су ағатын. Налар үлгермейді, потому что 1-2 үшеу ғана бар. Соның бәрін кәрістерін жөндейміз, айтеміз, бүйтеміз деп кетті. Содан бері 14 жыл өтті, түгізе өзгеріс жоқ. Мына су даладан келетіндіктен кейін сіздің үйіңіз мына шеткері орналасқан ғой. Бірінші үй су сізге келіп тұр ғой бұл жерде. Маған келіпті. Маған, потом мына көршім екеміз сондай кезде бірінші суды қабылдаймыз. Мына қораншы кеше мына жердің бәрі су болған. Толып тұрды ғой мынаның бәрі. Ананың ішіне кірді, ар жағынан бірақ шықты. Мына үйге біраз ғана қалды, жетпеді. Одан кейін МЧСниктерге алдын ашып неткен соң су уже тартыла бастады қайтадан. Су қақпағыңызға жақындап келе жатқан сияқты ғой. Иә, тағы көтеріліп кетті. Түнде ғана аққан. Сарылып сыртқа қарай ағады, біздің двордан ағады. Жылда осы проблема. Мынау ауыл жалпы өзі бір қазан шұңқырда орналасқаннан кейін мына даладан келетін су осы ауылдың ортасымен өтетін сияқты ғой. Иә, иә, біздің ауылды ойға сақ болған ғой. Судың бәрі ана далада, судың бәрі көшеге кіреді. Қораға кірді, үйге кірген жоқ, қора жаққа кіріп жатыр. Ескі қораларым құлап жатыр уже. Мақсат Мәкенұлы, енді мына Қаракөл ауылының қазіргі таңда қанша бөлігін су басып қалды? Жалпы бұл ауылдың мынау тыныс тіршілігіне, өміріне қаншалықты бір зиян келтірді? Бұл енді Қаракөл ауылына мына қар суының күрт еріп, мына Абай ауданы жағынан күрт ерігендіктен су кеше келді. Енді мына шеткі үйді жаңа айтты, иесі сол үйдің қорасына кіріп кеткен су. Енді мал жан шығыны жоқ ауылда. Қазір жағдай тұрақталды, судың келуі азайды. Негізгі ағыны кеше бірінші келген ағын болатын, бүгін судың деңгейі түсті. Қазіргі таңда жағдай тұрақталды деп айтуға болады. Мақсат Мәкенұлы, мына ауылдың тұрғындары биыл мына күзде жаңбырдың көп жауғанын, жалпы қыста қардың көп түскенін айтуда, осындай бір жағдайдың болатынын жергілікті билік болжай алды ма? Бұл өз біздің жылдағы жоспар бойынша жұмысымыз. Біз келіп мына өзіміздің неміз бар, мердігер погрузчигімен келіп қыста су ағар жолдардың бәрін ашып, мына жол неге қарайды, Зеленстрой мекемесі келіп жолдың су ағарларын бәрін тазалап кеткен болатын.
biz ауылдың ішінде жолдың қардың бәрін көріп, мына тұрғындар өздері айтып тұр, мына жер дегді кішкене кеуіп қалған болды. Мынау кенеттен келген су мен апат айтып келмейді ғой. Күннің бірден жылуынан осындай жағдай болды. Қаладан біздің жеке құрам жұмылдырылады. 4 дана техника, 35 жеке құрам келеді. Оның ішінде біздің 68-300 әскери бөлімі және де өзіміздің өрт сөндіру қызметшілері. Тұрғындардың өміріне қазір төніп тұрған енді қауіп-қатер жоқ қой? Дәл қазір тұрғылықты мына жерде тұрған халыққа ешқандай қауіп төнетін жағдай жоқ. Бәрібірден біз жаңағы судың арнасын үлкен көлге бұрып, жаңағы арналарын тереңдетіп, мына судың мына жерде тұрмайтын жағдай жасап жатырмыз. Бұл бағытта бізде нарықтан бір погрузчик жұмыс істеп жатыр. Біздің жеке құрам мониторингта жүр. Қазіргі таңда біз тұрғылықты мекенжайында орналасқан халықтармен үгіт-насихат жұмыстарын кеше бәрін өткізіп шықтық. 31 үйді аралап шығып, ауылларына сулары кірді ма, кірген жоқ па, сондай жұмыстарды атқарып шықтық. 2 үйдің ауласына су кірген фактісі тіркелді, бірақ тұрғын үйге су кіру фактісі тіркелген жоқ. Бірақ ергеннен осындай жағдай болды. Негізі кеше келгеннен мына кісілердің бәрі болысып, көмектесіп, түні бойы осында жатты. Күзетіп. Судың алдын алды, содан кейін барып тока су түсе бастады. Енді алдағы уақытта мынау әкімдікпен бірге бірлесіп мынау осындай жағдайларды келесі көктемде болдырмау үшін қандай жұмыстар жасалады? Бізге мынау ең қиыны өзі осы ауылдың тұрғындарына мына Семей Қарабал автожолынан осы жерге дейін 8 км жол, жаңа көтерме жол өздері келгенге көрген шығарсыздар. Сол жолдың жағдайы енді сын көтермей тұр. Сол жолды жөндеу жұмыстарын бізге қолымыз алып осы. Енді жаңа Семей ауданы құрылды. Ең басты мәселені соны көтеріп отырмыз. Су ағарларын жасап жолды көтеру керек. Ең осы ауылға ең бірінші мәселе сол жол мәселесі. Қыста қиындық туады. Жазда көктемде де осындай жағдай болады. Мына жолды көтеру керек, судың жолдарына кәрістер қосу керек жолға. Ана үлгермейді сол үшін ғой ауылға келеді. Мына жолдың бәрін аршу керек дұрыстап. Соны бір алып берсе алдын. Одан кейін может басқалай болады шығар деп ойлаймын жағдай. Мына жолдан біз қазір өзімізде әзір өтіп жатырмыз иә. Бұл жерден жаңағы ауырып қалған адамдар болса, жедел жәрдем өту керек болса, сіздердің мамандарыңыз көмек бере ме? Кеше осындай жағдай болды. Кеше ауырып жатқан кісіні біз жаңағы өзіміздің КамАЗымен оның үйіне дейін барып, үйінен алып, осы жерге алып келдік жаңағы жерге. Осы жерден туыстары күтіп алды да машинасына отырғызып, қала жаққа апарып кетті. Алып кетті. Қазіргі жағдай тұрақталды деп айтуға бола ма? Қазіргі уақытта жағдай тұрақты деп айтуға болады. Су бар ғой, көріп тұрмыз. Әлі де су бар. Бұл енді жаңағы орман жақтан келіп жатқан су. Жағдай әбден тұрақты болмағанша біз осы жерде боламыз. Жаңағы мониторинг жасаймыз. Өз қолымыздан келгенше қандай жұмыс бар, соның бәрін атқарып, халыққа өзіміздің шамамыз келгенше бүкіл күшімізді салып көмек көрсетеміз. Облыста 300-ден астам құтқарушы тасқынға төтеп беру шараларына жұмылдырылған. Ал 24 сағат жұмыс істейтін жедел штаб өңірдегі ахуалды бақылауда ұстауда. Мамандар сондай адамдарға психологиялық көмек беруге даяр. Жедел штаб қашаннан бастап жұмыс жасауда? Қанша қоңырау келіп түсті осы күнге шейін? Және осы жедел штабтың құрамында қандай мамандар жұмыс істеуде? 26 наурыздан бастап облыстық жедел штаб құрылған болатын. Айта кету керек, ол біздің 10 өңірде де жедел штабтар құрылған. 2 қала, 8 ауданда. Енді халықтың үйренген нөмірлері бар. Жаңағы 112-101-ге хабарласады. Ол жерден жедел кезекші бүкіл алған ақпаратты біздің штабқа жібереді. Одан кейінгісі штаб ол жұмыстардың барлығын өздерінің қолдарына алады. Бүкіл елді мекендердің ақпараттары бар, қанша адам тұрады, қанша үй бар, барлығы бар. Егер де бір өңірде жағдай ушығып, қиындап жатса, міндетті түрде штабтың осы жерден шешім қабылданады. Қосымша күш құрал жіберу үшін қандай жұмыстар атқарылу керек, соның барлығын көмек ретінде біз штаб жұмыс жасайды. Одан кейінгісі мына біздің облыстық жедел штаб республикалық жедел штабпен байланыста тәулік бойы. Егер де бізге де жағдай ушығып жататын болса, көмек керек болатын болса, міндетті түрде біз республикалық штабпен ол жұмыстардың барлығын атқаратын боламыз. Қазір елімізде соңғы жылдардағы ең үлкен су тасқынымен күрес жүруде. Кей аймақтарда төтенше жағдай жарияланып, тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілген.
Зардап шеккен аймақтар туралы ақпарат сағат сайын жаңартылуда. Бірақ бұл салдармен күрес қана. Алапаттың алдын алып шығынды азайту үшін қажетті шаралардың уақытылы жасалмағанын мәжіліс депутаттарының өзі айтты. Президент жылда тапсырма бергенмен тасқын жыл сайын қайталанады. Премьер-министр бұл жағдайдан кейін өз қызметіне салғырт қараған басшыларға қатысты тексеру жүргізілетінін айтты.